Елімізде жыл сайын 600-ге жоқ баладан онкологиялық ауру анықталады. Науқастар саны бойынша Астана қаласы, Алматы мен Түркістан облыстары алда тұр. Бір өкініштісі жаман аурудың жасарып кеткені соншалық туғанына 1-2 ай болған сәбилерде де қауіпті дерттің тырнағын әлінуде. Халықаралық қатерлі ісікке шалдыққан балалар күнінде әріптесім Мерей Қалиасқар жаман аурудан айыққандармен тілдесіп келді. Жасы үштен енді асқан атыраулық Айкөркем өзінің қатерлі ісікке шалдыққанын қайдан білсін. Кішкентай ағзадағы күрделі өзгерістердің себебі жаман ауру екені бір айдан кейін ғана анықталды. Тұқымда ешқашан ондай нәрсе болмаған. Бір апта ауырады, бір апта жасалады. Жайлап қан таңдамаларын тексеріп қарағанда, сонда уже жаңа гемоглобин, тромбоцит дегендерін, сосын мұрын қанау жиі, екі күнде мұрын тоқтамастан қанады. Остеолимфобластный лимфобластный лейкоз деген диагноз бойынша осында келдік. 7-8 ай көлемінде міне аман-есен барлық протоколымыздан өтіп, осы бүгін міне нағыз мерекеге сәйкес чемпион болып жеңіп шығып жатырмыз. Нұргелдіде қатерлі дертке төтеп бергендердің бірі. Бүгін ол науқас балалардың көңілін көтеру үшін, ерік жігерін шыңдау үшін арнай келіпті. 2019-да ауырған, 2020-да жазылған. Қайтадан ауырдым, содан кейін 5 ай жаттым. Донор ағам болды. Содан кейін трансплантация қылдым. Перасат жасалды, содан кейін мені врачтардың арқасында жазылып шықтым. Сынақ балалар көтермесін, ауырмасын деймін. Елімізде қатерлі ісік дертіне шалдыққан балалардың негізгі терапиясы Алматы мен Астанада жүргізіледі. Екі орталықта 286 төсек орын бар, және 51 балалар онкологы мен гематологы жұмыс істейді. Республикалық орталықтарда жылына 5000-ға жуық бала емделеді. Лейкозбен ауыратын балалар жылына 240-280-ге дейін жетеді. Егер лимфобластық лейкоз болса, 60-80% айығып кетеді аурудан, ал миелобластық болса, 60%-ке дейін негізі жетеді. Негізі бастапқы ем барлығы біздің орталықта жасалынады. Егер де емге жауап болмаған жағдайларда, донор болмаған жағдайларда басқа елге жіберіледі квота арқылы. Ел бойынша есепте тұрғандар саны 20%-ке артқан. Мыңдаған отбасының үмітімен үрей арпалысуда. Мамандар жаман аурудан айығуға кем дегенде жарты жыл уақыт керек дейді. Бірақ оған жеткізбей, обырға жол бермеу керек. Мерей Қалиасқар, Ернұр Қалиялов, Астана Таймс.